Жетістікке жетуім үшін мен өзімнің кім болғым келетінімді және неден бастауым керектігімді түсінуім қажет. Анашым, әкешім, уәде беремін, мен бәріне қол жеткіземін. Ең бастысы бұл білім. Жақсы білім алсаң, табысқа кенелесің. Егер мен тырысып, жұмыс істеп, оқу оқитын болсам, ата-анамның үмітін ақтаймын. Біз 50 мыңнан астам жоғары санатты мамандарды оқыттық. Біздің жоғары оқу орны Қазақстандағы үздік 5 техникалық жоғары оқу орындарының қатарына кіреді. Біз еуропалық сапа кубоктарымен, алтын медальдармен және сертификаттармен марапатталдық. Бізде білім алған студенттер ұлттық және халықаралық компанияларда 100% жұмысқа орналаса алады. Алматы технологиялық университеті. Біз 60 жылдан астам уақыт бойы студенттерді оқытудамыз және олардың көбі ғаламат жетістіктерге жетіп үлгерді. Біздің қабылдау комиссиямыз ең әуелі табысқа жетуді көздейтін алғыр студенттерді іріктеп алады. Бұл өз саласында көшбасшы маман болып табылатын біздің оқытушыларымыздың еңбегі. Оқудан бөлек біздің студенттер би, спорт, бизнес, шет тілдері, көңілділер мен тапқырлар клубы, сән мектебі, IT технология мен ғылым сияқты клубтарға қатысады. Бізде білім алудағы басты себептердің бірі оқу үшін қолжетімді бағаның болуы. Студенттер үшін қолайлы баға біздің басты басымдық. Өзге қаладан келгендер 100% жайлы жатақханамен қамтылады. Әскери кафедра бар. Көптеген студенттер қос дипломдық білім беру бағдарламасы бойынша Қазақстаннан, Италияның IT, Швейцарияның HTMI, Ресейдегі Реуге жолдама алды. Сондай-ақ біздегі оқытушылардың арасында шетелдік спикерлер де бар. Kostenlose Die ATU ist eine sehr gute Universität. Бірақ студенттік өмір жайлы да ұмытпау керек. Ол бізде ұмытылмастай өтеді. Түрлі кештер, көңілді шаралар, танысулар, жаңа достар, өнер көрсетулер, романтика, ұмытылмас студенттік өмір біздің жоғарғы оқу орнының ажырамас бөлшегі. Грант бөліміне түстім. Қазіргі таңда қатты қуанамын. Маған бұл жерде барлығы ұнайды. АТУ бүгінде тағам және жеңіл өнеркәсіп, бизнес, қызмет көрсету және қонақжайлық индустриясы салалары бойынша Қазақстан мен Орталық Азиядағы білім мен ғылымның жетекші орталығы болып саналады. Биылғы жылы біз 3000-нан астам студентті қабылдауға даярмыз. Біз келесідей мамандықтар бойынша оқытамыз: азық түлік өнімдерінің технологиясы, қайта өңдеу өндірістерінің технологиясы, биотехнология, стандарттау және сертификаттау, органикалық заттардың химиялық технологиясы, экология, мал шаруашылығы өнімдерін өндірудің технологиясы, жеңіл өнеркәсіп бұйымдарының технологиясы және құрастырылуы, тоқыма материалдарының технологиясы және жобалануы, дизайн, технологиялық машиналар және жабдықтар, автоматтандыру және басқару, ақпараттық жүйелер, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, кәсіптік оқыту, экономика, менеджмент, есеп және аудит, қаржы, мемлекеттік және жергілікті басқару, туризм, мейрамхана ісі және мейманхана бизнесі. Жалпы аумағы 70 мың шаршы метр құрайтын үш оқу ғимаратынан тұрады: бес жатақхана, үш акт залы, жабық спорт кешені, спорттық ойындарға арналған жазғы алаңдар, би залы, баспахана, медициналық пункт, АТУ Fashion, қауіпсіздік қызметі, көптеген оқыту бөлмелері мен аудиториялар, асхана, кітапхана, оқу ғылыми орталықтары мен зертханалар, күндізгі және қашықтықтан оқыту формалары. Біздің университеттен түлеп ұшқан әрбір студенттің өмірде жетістікке жетуі біз үшін өте маңызды. АТУ – сенің жетістікке апарар жолың.